Бұл Шымкент қаласының төрінде орналасқан қамқорлық нөмірі 8-ші балаларға арналған әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы. Бұл жерде аутизм спектрі, психоневрологиялық ауытқуы және ментальді бұзылыстар бар ерекше балалар қоғамға бейімделуді тегін үйренеді. 4 қабатты бұл орталықта 78 маман қызмет етеді. Оның 41-і педагог мамандары, 2 емдік дене шынықтыру кабинеті, 3 психолог бөлмесі, 10 дефектолог кабинеті мен қыш, ағаш, тігін шеберханасы, музыка, арт-терапия, тұрмыстық бағдарлау кабинеттері мен жабдықталған жаңа ғимарат бұл. Ал енді бұл орталықтың негізгі мақсаты балаларды ортаға бейімдеу, бір-бірімен қарым-қатынаста болу. Өзіне қызмет ету мақсатында құрылған. Біздің осы орталықта 8 бағыт бойынша балаларға қызмет көрсетеміз. Ол жерде тұрмыстық қызмет, мәдени қызмет, медициналық қызмет, еңбек қызметтері, психологиялық қызметтер, педагогикалық қызметтер, экологиялық қызметтер, құқықтық қызметтерді көрсетеміз біз. Бізде өздеріңіз білесіздер, бұл орталыққа бізде ерекше балдар келеді. Ол балалармен жұмыс жасау үшін бізде мамандар алдымен ең алдымен біліктілік артылу керек. Сол себептен біздер жиі қордың есебінен балама орталық арқылы біз біліктілігімізді арттырып отырамыз. Жартылай стационарлық жағдайдағы күндізгі қызмет көрсету орталығы ерекше балаларды қоғамға бейімдеуге, өзіне қызмет етуге, қоршаған ортамен қарым-қатынасқа түсуіне ықпал жасайды. Ирада ханым, енді бұл кабинет орталықта ең басты бөлмелердің бірі ма? Осы бөлменің жұмыс туралы айтып беріңізші. Бұл ЛФК кабинеті. ЛФК бұл физиотерапиялық жаттығылар. Бұл баланың дені сау болып өсуіне көмектеседі. Аутизммен ауыратын балдарды физикалық тұрғыда нашар дамиды. ЛФК-ның пайдасы балдарға дені сау болып өсуіне, бұлшықеттер қатайтуға және тыныс алуды жақсартады, қан тамырларын жақсартады. Бізде әртүрлі гимнастикалық жаттығулар жасаймыз. Мысалы, мына тепе-теңдікті үйрену, әртүрлі мынандай коврикторымен жүру, жүгіру, секіру, тағы әртүрлі жаттығулар бар. Таңғы жаттығулар жасаймыз, батутпен секіру. Батутпен секіргенде бала өзін жақсы сезінеді, страхын жеңеді, қорқу. Қорқыншын. Иә, қорқыншын жеңеді. Өзін-өзін деген сенімі артады баланың. Осының барлығына бір бала қанша уақыт кетеді? 25 минуттан қабылдаймыз. Бір балаға 25 минут. Күніне қанша бала қабылдайсыз? Бізге қазір 2 баладан келіп отыр. Сол кезде біз 15 сондай бала келіп қояды. Бір күнде 15 бала? Иә. Бұл орталықтағы ерекше бөлмелердің бірі әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау кабинеті. Түсінікті тілмен айтсақ, қоғамға бейімдеу кабинет. Бұл жерде ем алушылар тамақ пісіруді, үстел үстін жинауды, төсек орнын жинауды және киім үтіктеуді барлығын үйренеді. Жалпы, кәдімгі қоғамдық өмірге дайындайды бұл жер. Ерекше балалар өздері өз әлемдері бар, ол балалар бір жақтан дамиды. Әр баланың деңгейіне қарап жұмыс жасаймыз. Әр баланың деңгейіне қарай бір балаға сервировкая, жаңа асы, тарелканы қою, қасықты қою, шай қасықты қою, пышақты қою. Және біз аналарына үйге тапсырма береміз. Үйде баланы сіз жұмсаңыз. Балам, тамақ дайын болы, сен столды дайында деп, сол аналарына тапсырма береміз. Балаларды қарапайымдағылардан бастап үйретеміз. Және мына үтіктейтін столды көріп тұрсыздар. Әр жаңа балалардың жас ерекшелігіне қарап үтіктеуді үйретеміз. Ол да жас ерекшелігіне кетеді. Мынау жаңағы пылесос, не дейміз ғой, жаңа саң сорғыш. Оны да бізде Жармахан деген баламыз уже жаңа пылесостап кілемді тазалай алады. Бұл жерде ерекше балалар үшін ғана емес, ата-аналар үшін де жақсы жағдай жасалған. Балалардың қауіпсіздігі үшін барлық имарат бойынша 31 бейнебақылау камерасы орнатылған. Балам жасы 5-те, 4 жасында біз жаққа келдік, 1 жылдай болды келгенімізге. Балам сөйлемейтін, мүлдем сөйлемейтін балам. Комплексный дейді ғой, комплексный жаңағы не болғаннан кейін. Нәтиже кішкене болды.
бірақ жай береді екен да енді нәтиже, бірақ болып жатыр. Жүгіріп кетпейді, айқайламайды. Балада жаңа уже түсінік кішкене бар да. Орталық тегін біріншіден, иә. Екіншіден жаңа 18 жасқа дейін бала ем алуға болады екен. Соған қуандық. Баламның диагнозы детский аутизм. Балам кеп жүргеннен бері өзгеріс бар. Балада өзгеріс бар. Кішкене бір сөзден айтатын болды. Қазақстан халқына қоғамдық қоры мен қамқорлық қорының бастамасымен орталыққа заманауи үлгідегі жабдықтарды, арнайы жиһаздар мен соңғы нұсқадағы компьютерлік құрылғыларды Дания, Финляндия, Жапония, Австрия сынды мемлекеттерден тапсырыс берген. Бізде балалардың әр айсының мінез-құлқы әртүрлі, ерекше. Бір күні бала агрессиямен келеді, бір күні жай жақсы келеді. Әр балаға жеке жаңағы подход дейміз ғой. Әр бір бала командамен жұмыс істейді. Жақсы ұнатады бір балаға өзіңіз подходпен, жайлап, байыппен жаңаға айналдырып, келгенде ашуланып келуі мүмкін. О баланың жақсы көретін затын беріп, біраз баланы айландырып, ойынға айландырып, барып біз өз тапсырмамызды ұсынамыз. Бала бірінші кіргенде бөлмені аралап, танысады. Бірден біз алып орнына отырғызып қоймаймыз. Бала жайлап кеп танысып, өзіне ұнаған нәрсені ұстап, одан кейін барып, ары қарай жұмысымызға, тапсырмамызға кірсеміз. Қазақстан халқы қорына мен жалпы ата-аналардың атынан алғаш ата-аналардың атынан осы жердегі мамандардың атынан өте алғысым шексіз. Өйткені өте әдемі жабдықталған кабинеттер, өте сапалы жиһаздар, өте сапалы көрнекіліктер бізге беріліп жатқан. Біздің ата-аналар да өте қуанышты осындай орталықтың барына, балаларын осындай тегін осындай орталыққа әкеліп жатқандарына ата-аналар да өте риза. 110 орынға қарастырылған бұл заманауи орталықта қазіргі таңда 105 ерекше бала қызмет алады. Оның тең жартысы таңертеңгі кезекке келсе, жартысы түстен кейін ем қабылдайды. Дүйсенбі мен жұма аралығында бұл орталық тоқтаусыз жұмыс жасайды. Тауық тамаша бұл жолбарыс. Жарайсың бес. Балық. Жарайсың бұл. Пингвин. Балалар 4 сағатқа келеді. 4 сағаттың ішінде жарты сағаттан жаңағы сабақтар деп айтамыз, пәндер бойынша қызмет көрсетіледі. Жарты сағат музыка терапиясына барса, жарты сағат қыш, ағаш ұстасы, тігін кабинет бөлмелерінде қызмет алады. Қазіргі осы орталық ашылған кезде келген әр бөлмелердің жабдықталуы бұл балаларға өте үлкен көмек беріп жатыр деп айта аламын. Әр кабинеттің, мысалға қыш кабинетінің өзінде де сол сазбен жұмыс істеудің өзі балаларға жаңағы ұсақ қол моторикасынан басталады ғой, балаларға 63% кальций бөлінеді екен. Бұның өзі балаларға үлкен әсерін береді. Одан кейін мынау ұсақ қол моторика кабинеттеріміз бар. Міне саусақ арқылы біздердің балалардың жұмыс жасауына көп болда әсерін береді. Логопед мамандарымыз, дефектолог мамандарымыз, бізде әр маман өзінің жоспарлары бойынша жұмыстары бар. Сол бойынша қызмет көрсетеміз. Арманым енді баланың болашағы үшін алаңдаймыз ғой. Болашақта әтеуірі өзінің қатарына қосылып, кішкене жаңағы өзінің керегін айта алатындай, өзін қорғай алатындай дәрежеге жетсе екен деймін баланы. Бала біздің болашағымыз дейміз. Қазіргі уақытта мемлекет тарапынан да үлкен балаларға көмек болып жатыр. Келешегіміз осы ұрпақтарымыз, сондықтан да осы Қазақстан халқына қорына мен үлкен алғысымды айтқым келеді. Ұжымның атынан, өзім ата-аналарым атынан. Ары қарай да осы қор халыққа көп жәрдемін тигізеді деген ойдамын.